Түнгі сағат 11-лер шамасында 102 номер бойынша полицияның кезекші бөліміне Төлебей көшесінің тұрғындары хабарласады. Олардың айтуынша, Қырғы базардың төменгі қақпасы жақта сұлпақ дүкенінің алдында бір әйел қимылсыз жатыр. Оқиға орнына кезекші экипаж бен автобус мінген тәртіп сақшылары аттанады. Шынында да төселген плитаның үстінде жасы 40-та шамасындағы әйел қимылсыз жатыр. Полицейлердің сұрағына ол бір еркек өзіне шабуыл жасап басын жарғанын айтты. Я просто через праздник выпила, чуть-чуть выпила. Я домой ехала, упала там. Он и тоже утащил меня, хотел изнасиловать меня. Кто хотел вас изнасиловать? Вот там один мужик. Вы можете описать его? Там он сидит или нет? Он уже ушел. Вы можете его описать? Какой он? Его сухого роста он. Тәртіп сақшылары оқиға орнына жедел жәрдем дәрігерлерін шақырды. Медициналық бригада көлігі келе сала дәрігерлер бұл азаматшаға алғашқы көмек көрсетті. Дегенмен өзі айтқандай басының жарылғаны анықталған жоқ, есесіне ішіп алғаны белгілі болды. Енді алкогольдің деңгейі тут средней степени. Жизненной угрозы нету, да? Қаладағы өзге де орындар секілді қиял әлемі саябағының алдына автокөліктерді қоюға болмайды. Дегенмен мұны жүргізушілер ескере бермейді. Соңғы үш күннің ішінде екінші рет кезекшілік барысында полиция қызметкерлері тәртіп бұзған жүргізушілерді анықтауда. Солардың бірі мына Opel-дің жүргізушісі. Ол көшенің шетіне көлігін қойғанының себебін былай деп түсіндіреді. Штраф жазбаңыздар деп, мен басқа ештеңе айтпаймын. Жоқ, ол осы жүргізушісі. Мен бұзғанда мен әңгіме жоқ, бұл жерде мен жарты сағатта келдім. Сағатта тұрған жоқ, мойындаймын, жерге құрға болмайды. Бірақ мен жаңа достарыма көмектесе салып ары қарай жүріп кетіп отырмын. Ол басқа айтпайсыз болар ғой өзі. Автокөлікте тұрамын. Енді мен аға асығыс келдік, жаңағы тыныштық па баламын, осылай осылай сөйлесеміз болатынымыз үшін. Мен жерге мына жерге затымды түсіріп алдым, соны алып отырмын. Автокөлікті эвакуаторлап ақбұтын үшін ары кетсем үшін жібер. Қалай болғанда да тыйым салынған белгіге байланысты жолдың шетіне көлікті қоюға болмайды. Осыны айтқан инспекторлар бұл жүргізушінің үстінен әкімшілік хаттама толтыра бастады. Тағы бір осындай жағдай бүгін таңертең тіркелді. Шымкенттен Ташкент бағытына шығатын жерасты өткелінен асқан соң бадам өзенінің жағалауына жетпей полиция қызметкерлері кетіп бара жатып жолдың шетінде тұрған тағы бір Opel көлігін байқайды. Қасына келіп тоқтағанда оның жүргізушісі көлігін тастап кетіп қалған. Инспекторлар оқиға орнына эвакуаторды шақырып автокөлікті ақылы айып тұрағына алып кетпек болады. Сол кезде жүргізуші оқиға орнына келді. Полиция қызметкерлері көлігін қалдырып жүргізушінің үстінен әкімшілік хаттама толтырды. Ал мына видеоны куәгерлер WhatsApp-пен жіберді. Оқиға Түркістан қаласында болған дейді жергілікті тұрғын. Мерседес көлігінің иесі машинасын қойып дүкенге кіріп кеткенде оны досы айдап кеткен болуы мүмкін. Сөйтіп жол апатына ұшыраған. Рөлдегі азаматтың көлікті қалай соққаны белгісіз. Дегенмен Мерседес бір жанымен талға кіріп кеткен. Сөйтіп қайта қалпына келместей болып бүлінді. Ал Шымкентте Жібек жолы көшесінің бойында 4 көлік соғысып қалған. Бұл видеоны куәгерлер WhatsApp-пен жіберген. Жол апатының салдарынан бір адам зардап шегіп, оны жедел жәрдем дәрігерлері ауруханаға алып кеткен.